Сказал свои финальные слова. Это значит, начинается третий бой Гран-при. Счет у нас сейчас 3-3. Дар Тим против Арлан Костонай. И у нас бой полусредневесов. Мейрбек Исказиев против Магомеда Бартиханова. Магомед занимает центр клетки, но при этом уже неплохо Мейрбек пару раз попал. Еще одно попадание от Мейрбека джебом. Но мы ждем, да, разборку в борьбе. И вот первый перевод от Мейрбека. Перевод успешный. Второй перевод от Мейрбека. Хочу напомнить, что Магомед — это мастер спорта по грэпплингу и по ММА. И при этом так легко дал себя перевести. Вообще, я смотрел его бои, очень хорош и в стойке, и на земле. Есть у него одна слабость — это его не лучшее кардио. Он устает. И вот сейчас всех, наверное, удивило, что Мейрбек, он, кстати, чемпион Казахстана по грэпплингу и серебряный призер чемпионата мира по грэпплингу, смог сделать первый перевод даже в количестве 2 штук. Мейрбек сейчас находится сверху, добивает Магомеда. При этом Магомед неплохо выставил рамку ногой и защищается, вяжет руку своему сопернику. Мейрбек Исказиев өзінің физикалық тұрғыдағы ерекше жақсы дайындықпен келгендігін бағана аты шулы атақ-даңқы бір атанға жүк болатын Бартихановқа жасаған тейкдаун арқылы дәлелдеп тастады. Атакует сейчас Мейрбек. Магомед пытается встать, но Мейрбек прям в него вцепился очень плотно. Видно сразу как раз база грэпплинга. Вот, кстати, Бартиханов, бекерден-бекер спорт шебері емес екендігін. Да, Магомед забирает инициативу. Теперь он сверху. Посмотрим, как будет защищаться Мейрбек. И посмотрим, чей грэпплинг сильнее. Вообще, мне рассказывали про Мейрбека, что это прям такой молодой феномен. И вот хочется посмотреть, потому что это действительно реальная проверка для него сегодня. Шындығында терезесі тең дәрежедегі қарсыластардың айқасы. Бартиханов қазір қарсыластың бір аяғын өз дейікші, өз құшағына алуға тырысады. Толқанды иығымен 8 бұрыштың жақтауына жантайып отырған Исказиевті қолайсыз позицияға қарай тартып көреді. Тағы да встает Мейрбек от клетки. Еш қиындықсыз тұрып үлгерді. Бартиханов физикалық тұрғыда әріптесім айтып кеткендей біршама шаршап қалатын бар. Яғни ол бұған дейінгі айқастарында да байқалған. Ал енді Исказиев расымен Магомед стягивает вниз Мейрбека. Да, пока такая прям позиционная борьба двух грэпплеров. Опять же, напомню, что база обоих грэпплинг. Просто Мейрбек в какой-то момент перешел на ММА. Ну, собственно, и Магомед тоже. Магомед просто немножко постарше, на 3 года. Но в целом, да, у нас такая прям борцовская завязка. Минимальное количество ударов и огромное количество борьбы за позицию. Вот прямо сейчас Магомед ее выигрывает, пытается стянуть своего соперника вниз на канвас. А Мейрбек не совсем понимает, что вот из этой позиции делать. Бартиханов қазір Исказиевтің алдындағы өзінің басымдығын осылай еселей түсуде. Әсіресе тіземен қарсыластың бүйір тұсына біздей қадалған өткір соққыларымен Мейрбекті жиі мазалауда. Магомед қандай дегенмен де бұл азаматтың бір ойлағаны бар. Ол әрине қарсыласты осындай уысынан шығармау, басымдықты төрешілер алдында да, жанкүйердің алдында да шегелей түсу. Есеп 3-3. Жалпы ұпай саны бойынша қос команда тең. Қазір енді Исказиев қандай қимылдар жасайды? Тырп ете алмай қалды шындығында. Бәлкім бір күткені бар шығар, жоқ қарымта әдіс жасап көрген болатын. Іштен шалу арқылы Бартихановтың тепе-теңдігін бір тексеріп көрді. Мейрбек әзірге жүзінде ешбір абыржу жоқ, бірақ раундтың аяқталуына 1 минуттай уақыт бар. Позициялық басымдық әзірге Бартихановтың тарапында. Ну и прямо сейчас больше сил, конечно, тратит Мейрбек, так как он в защите, а Магомед свою массу перекладывает на массу соперника и, собственно, давит его. И по окончанию первого раунда, он у нас подходит к концу, всего 50 секунд остается, в выигрыше остается Магомед, потому что, опять же, потратил меньше сил и больше напряг своего соперника. Нужно что-то придумать Мейрбеку, потому что, ну, в этой позиции прям ничего не получается. Не знаю, довольно пассивная история. Плюс надо не забывать, что по новым правилам, в принципе, отсюда можно бить часто, когда он придерживается руками, локтем по голове. Ардақ жанкүйерлер, сіздерде байқаған болсаңыздар, Исказиевтің өзін қапсыра құшақтаған қарсыластың қолының арасына дейікші, қолын салып, мұна
шынжырдай беліне байланған нәрсені үзуге мүмкіндігі бар Жесткий еді. локоть от Магомеда, прям жесткий, почувствовал носом. Мейербек, видно, как он попытался его поправить, возможно, даже там есть небольшой перелом. Соңғы 10 секундта қазір Есқазиев жарқ етіп қалуға тырысқанымен, бірақ Магомед Бартиханов өз басымдығына өте сенімді түрде бұрышына қарай беттеді. Первый раунд у нас уходит к Магомеду Бартиханову. Мейербек не совсем понимает, как противостоять вот этому захвату за спиной, как оттуда выбираться. Ну и, собственно, не по его сценарию, скажем честно, идет данное противостояние. Нужно что-то сейчас придумывать, что-то менять, потому что вначале у него довольно неплохо получилось находиться сверху, даже наносить какой-то урон. Но вот именно в позиционной борьбе, очевидно, Магомед смотрится лучше. Не очень зал хорошо реагирует на борьбу. Все-таки людям больше нравится смотреть на ударку. Причем тут такая борьба, скажем так, не доминирующая с граунд энд паундом, а позиционная. Вот, поэтому, конечно, да, хотелось бы чего-то более интересного, креативного посмотреть от ребят. Возможно, Мейербек что-то на второй раунд оставил. Өйткені бұған дейінгі екі жекпе-жек барысында жанкүйер жұрт нағыз қиян-кескі төбелестің куәсі болған. Аманбек Жаманқараев пен Расим Мирзаев арасындағы жекпе-жек, Газиев пен Ислам Игенов арасында өте тәнті ететінде айқас мәнерін көрген еді. Бұл үшінші жұп Магомед Бартиханов пен Мейербек Есқазиев арасындағы айқас. Бірінші раундта кеткен Есеней Есқазиев қалай орнын толтырады. Бартиханов батыл шабуылдауға көшті бұл жолы. Бағана өзін еркін ғана тейкдаун жасауға жол ашқан қарсыласын қазір қалай да болса тұсаулап ұстауға тырысады. Тіке соққы. Да, тем временем начался второй раунд, и видно, что Мейербек в борьбу совсем уже не хочет лезть. В первом он сделал целых 2 прохода, а сейчас решил подразбираться в стойке. И, в принципе, в стойке у него получается попадать, но Магомед тоже не забывает отдавать. Собственно, тоже от него было пару четких и плотных попаданий. Ну и вот сейчас хороший оверхенд от Мейербека, а Магомед пытается свою дистанцию найти. Құлаштай ұрған соққысы Есқазиевтің санасына дәл тиген болатын. Бартиханов тағы да өзіне тән әдіспен еш қиындықсыз Есқазиевті партерге оңай жайғастырды. Ал енді бұл тұста шынтақпен қазір Есқазиев жақ тұсынан Бартихановтың. Позиция похожа на ту, что мы видели практически большую половину первого раунда. Сейчас Магомед опять оказался за спиной у Мейербека. Аклео просит не держаться за клетку рукой, это запрещено в ММА. Әрине, тағы да тұрып кетуге Есқазиев талпыныс жасады, ойындағысы жүзеге асты. Бірақ енді қолды ішке сал деген осы қарсыластың секунданттардың айтқан ақыл кеңесіне Есқазиев қаншалықты мүмкіндік Неплохая бере алуда. попытка выйти была из захвата, сделал Аяққа жармасты, бірақ еще одна попытка, не получается пока у Мейербека, и Магомед все еще пытается стянуть соперника на настил. Бартиханов шындығында ешқандай мүмкіндік қалдырып жатқан жоқ. Мүмкіндік бар болса да Есқазиев оны өкінішке орай көре алып жатқан жоқ. Көбінесе назарының барлығы осы тіземен жасалған соққыларға алып кетуде. Мінекей, бір мүмкіндік қылаң берген еді жоқ. Бартиханов қарсыластың әрбір қимылын оқып тұр. Сондықтан да тағы да тіземен соққы жасап, ұпай санын түгендеп, Есқазиевтің есін жинатпай осы позициядан тіпті шығаруға да құлықсыз. Да, прям зеркальное продолжение, ну, прям такое же продолжение зеркальное, такое же продолжение первого раунда мы видим и во втором. Опять же, вот эта позиционная борьба, такая за спину. Не понимает Мейербек, как оттуда выбираться, а Магомед не совсем понимает, как стянуть Мейербека на настил. У нас такие вот перетягивания происходят, но при этом на судейских записках Магомеду идет это все в зачет. Но, честно скажем, зритель, наверное, от этого немножко страдает, потому что хочет посмотреть более яркий бой. Әрине, бұл шындығында гран-при болғандықтан, финал болғандықтан біз тартысты, тегеурінді, қызықты, экшенға толы бір жақсы жекпе-жек тамашалағымыз келеді.
Да, после такого яркого боя, который закатили нам Расим и Аманбек, мы ожидали от всех участников Гран-при, что они прям покажут какую-то лютую рубку, в которой будет инициатива переходить от одного бойца к другому. Но пока что команда Орлан ММА сильно надеется на борьбу, потому что борьба в ММА работает. И, в принципе, очень эффектно, но не очень, точнее, очень эффективно, но не очень эффектно забирают свои бои. Эсказиев мүмкіндігі болды, болған жоқ емес. Қай тұста дейсіз ғой? Яғни Бартихановпен тік тұрып айқаста соққыларын артып көрді, жеткізе де алды, бірақ осы позициялық белдесуде неге екені белгісіз. Феномен деп сырт жақта мамандар пікір айтқан Эсказиев қазір Бартихановтың күресіне қарсы ешқандай айла шара таба алып жатқан жоқ. Және де Дартим командасының бапкерінің жүзі сынық. Сұрау бар, енді. Да, ошибается Магомед. 30 секундта. Мирбек сразу же пытается активничать. Попытался сам забрать спину Магомеда, не получилось, но бойцы вернулись в стойку. Енді қалған 30 секундта қалай пайдаланады Эсказиев. Это шанс показать что-то Мирбеку. А Магомед, видно, немножко задышал. Еще раз напомню, что единственная его проблема в бою была с кардио. И вот интересно, исправил ли он ее и можно ли вообще такое исправить. Ой, жесткое попадание от Мирбека. Еще один удар по корпусу. Еще один удар по корпусу. Пробивает корпус Магомеду Мирбек. И время заканчивается, но... Менің ойымша, Дартим командасының бір құпия тактикасы болған сияқты, яғни бұл Магомед... Магомедтің Бартихановты шаршату, функционалдық тұрғыда әлсірету арқылы үшінші раундта бір шешуші қимыл әрекет жасау арқылы айқастың сценарийін өз жақтарына тартып көруге тырысады. Бұны білеміз алдағы 3 минуттықта. Вы, наверное, не видели, но тренер Мирбека Эдуард Базров был очень недоволен. Он говорит, почему ты не включаешься? Тебе нужно включиться. Остался один раунд. Мы видим, что Мирбек может дышать, но просто он не рискует, пытается максимально в позиции, в которой не получает урона, защищаться от Магомеда, но при этом, опять же, еще раз, на судейских записках все эта активность идет Магомеду. Поэтому Мирбеку нужно сейчас включаться. Третий раунд для него решающий, а Магомеду можно просто этот третий раунд засушить. Посмотрим, что они будут делать. Но я думаю, что вот Эдуард сейчас ему прям дает установку. Все или ничего, все или ничего. Третий раунд должен быть твоим, иначе победа уходит. Үшінші раунд неліктен шешуші десеңіздер, яғни айна қатесіз дәл сол сюжет, дәл сол картина қайталанатын болса, бірінші екінші раундтағы жеңіс Магомед Бартиханов жағына алып кететін түсінікті. Ал енді Дартим өкілі бұл айнақ, бұл қателіктің орнын толтырамын десе осындай батыл. Ой, еще один удар. Подножка такая. Жол беру керек еді, бірақ. Міне, қараңыз, бірінші раундта жоқ, Эсказиев қазір. Пытается Мирбек забрать спину, и в принципе он достаточно близок. Магомед из последних сил держится. Әрекеттерге көшті, екі аяғы бірдей қарсыластың. Заводит ногу. Мирбек забирает спину. И вот сейчас все в его руках. Начинает разбивать Магомеда. Магомед разворачивается под ним. Разворачивается еще раз. И встает. У Магомеда получается и забирает инициативу теперь он. Хорошая борцовская развязка. Бартиханов таңғалдырды. Ту сыртында тұрған қарсыласты шырайына алып, аяқтан тартып қана еш қиындықсыз өз астына жайғастырып алды. Енді Магомедтің тұруы екі талай осындай позициядан. Ақырын жүріп анықпас, еңбегін кетпес далаға деген тактиканы таңдаған сыңайлы. Бәлкім жанкүйерге айқастың мәнері ұнамауы мүмкін. Бәлкім бір жойқын әрекет жоқ. Бәлкім бір... Ну и наконец-то Мирбек раскрыл треугольник, потому что сейчас сушить бой точно не в его интересах. 2 раунда он уже проиграл. Ему надо рисковать, нужно что-то делать. И вот сейчас, если он не встанет, то у него будут большие проблемы. Сөзсіз Бартихановтың қазір сұрағы. Сейчас Мирбек находится в своем углу, в углу команды Дартим. И, возможно, отсюда Эдуард сможет его как-то направить, как-то сказать, что нужно сделать, как надо выбираться из вот этого вот бокового захвата Магомеда. 3 минуттай ұстап тұр деп Магомед
Бартихановтың бұрышы осындай ақыл кеңесін айтуда ешқандай асығудың қажеті жоқ. Барлығы. Ну и да, скажем так, опять вот эта вот нелюбимая уже по бою судя позиция Мейрбека. Магомед из нее очень хорошо бой сушит. И Мейрбеку отсюда не выбраться совсем. Он не понимает, как это сделать. Хотя вот вроде чего-то получается. И Мейрбек встает. Отлично, смотрим бой в стойке. Есть еще шанс у Мейрбека. Уақыт бар, мүмкіндік бар енді. Осы Нартәуекел ердің ісі деп Есқазиев қандай ерен әрекеттерге барады. Шаршады Бартиханов. Ол да түсінікті. Енді қандай шешуші шабуылдар болады, тағы да аяққа ұмтылыс. Магомед снова пытается пройти в ноги. Мейрбек из последних сил защищается, но нет, под себя забрал ногу Магомед Мейрбека. И оказывается, уже он на нем. Сейчас он начнет блокировать ногу, а Мейрбек пытается выдумать какой-то необычный удушающий прием. Жақсы, Есқазиев қазір ерекше бір әдістің жетіп шығарды және. Апсетище. Сенсация. Вау. Басқа, қандай. Оставалось 2 минуты. Первые 2 раунда в одну калитку выходили Магомеду. Я вам говорил, что у Магомеда есть проблемы с функционалкой. Және ардақ жанкүйерлер, осылайша Дартим командасының өкілі Мейрбек Есқазиев по сути воспользовался единственным шансом. Жалғыз ғана мүмкіндікті көрді және соны тамаша пайдаланды және командасына 5 ұпай алып келді. Бұл деген қазір Қостанайлық команданың алдына үлкен сұрақ белгісін қойып тұр. Да, обрадовал Эдуарда Базрова Мейрбек. Прям, не знаю, видел ли ты или нет, насколько он был счастлив. Я көрдім. Тіпті 90 килограммнан асатын Эдуард Базров бала сияқты жүгіріп шырайын алып кетті. Да, давно мы не видели Эдуарда настолько счастливым, потому что Эдуард просил его: реализуй шанс. Единственный шанс в этом бою. Мейрбек им воспользовался. Это было красиво, как минимум. Напомню, что у нас есть разные бонусы. И, в принципе, наверное, можно дать, ну, это уже будет решать, конечно, Нурбек Карбала, за такой финиш бонус, как какой-то вот такой апсет. Маңыздылық жағынан сөзсіз апсет және ерекше сапмешін орындады. Ол сөзсіз, сондықтан біз Мейрбектің талантына, бұл жерде батылдығына. Ladies and gentlemen, referee Ахлева Скирбайло hold this in 3 minutes 5 seconds over round number 3. Winner by submission, fighter of the red corner, Meirbek Есқазиев!